Латвия астанасы Ригадағы жаңа жылдық шырша Гиннестің рекордтар кітабына енді. Мерекелік ағашты сүреші Руб Гольбергтің әлемдегі ең үлкен машинасы арқылы Рига мэрі Нил Ушаков жақты. Бұл техниканы 300 адам 2 ай бойы құрастырған құрылғы 400-ден асам түйіннен тұрады. Осылайша ұйымдастырушылар Америка құрама штаттарында жасалған қазіргі рекордты жаңартты. Айта кету керек, аңыз бойынша 1513 жылы Еуропадағы ең алғашты Рождестволық шырша дәл осы қалада орнатылған екен.